первый раз в таком большом турнире. Мұндай деңгейдегі турнирге алғашқы рет қатыстым. Тарихта тұңғыш рет жедел шахмат пен блиц бойынша әлем чемпионаты Қазақстанда өтуде. Сондықтан жарысқа қатысу мен үшін өте қызғылықты. Әлемнің мықты шахматшыларымен бәсекелестік тартыста бақ сынасу өте қызғылықты. Көрсеткіштері бойынша іріктеліп алынған ең үздік 10 шахматшыдан тұратын мықты құрам, қалғандары жартылай финалда сұрыпталды. Яғни бұл соңғы 3-4 жылдағы ең мықты чемпионат. Блиц бойынша әлемнің мықты деген спортшылары жиналған чемпионат болып отыр. Ал жедел шахмат алғашқы рет өткізілуде. Бір жағынан Қазақстан атынан шығып отырғанымыз үлкен жауапкершілікті жүктейді. Екінші жағынан әлемнің мықты спортшыларының арасында өзімізді көрсеткіміз келеді. Сондықтан бар күшімізді салып жатырмыз. Әрине, барлығы ойдағыдай болып жатпаса да шамамыз келеді деп ойлаймын. 20-дан артық ойын өтті. Мен 7-8 партияда жеңіске жеттім. Сонша ойында ұтылдым. Мүмкін одан да көп болар. Ойын соңында бар күшті салса, үлкен нәтижеге жетуге болады деп есептеймін.